Қайырлы бүгінгі видеомызда бірінші бөлімнің бірінші тақырыбы, яғни ақпарат өлшеу және компьютерлік жады бөлімі бойынша ақпараттың өлшем бірліктері деген тақырыпты өткен болатынбыз. Осы тақырыпқа сәйкес тақырып соңында бізде тапсырмалар берілген. Бүгінгі видеомызда сол тапсырмаларды орындайтын боламыз. Яғни білу және түсіну деңгейі, қолдану деңгейі, талдау деңгейі, жинақтау деңгейі және бағалау деңгейі. Осы жердегі тапсырмаларды орындаймыз және жауаптарын қарастыратын боламыз. Бірінші сұраққа тоқталатын болсақ, біріншіде білу және түсіну деңгейі деп тұр. Яғни ақпараттың өлшем бірлігі не үшін керек деген сұрақ. Екінші сұрағымыз бит дегеніміз не? Үшінші сұрақ байт, килобайт, мегабайт және гигабайт дегеніміз не? Өлшем бірліктер өзара қалай байланысты? Берілген ақпараттың өлшем бірліктерін өз суреті бойынша орналастырыңдар деп тұр. Олай болса, келесі сұрақтарға тоқталайық. Жалпы осы әр бөлімде жеке сұрақтар берілгені түсінікті болды. Мен барлық тапсырмаларды жеке парақта орындаймын. Білу және түсіну деңгейі бойынша ақпараттың өлшем бірлігі не үшін керек деген сұрақ болды. Яғни біздің өткен тақырыбымыз бойынша ақпараттың өлшем бірлігі не үшін керек деген сұраққа жауап беретін болсақ, яғни кез келген шаманы, яғни мәтін түріне анықтау үшін бізге өлшем бірлік керек. Яғни бұл өлшем бірлікті алдын ала анықтап алуымыз керек. Сондықтан жалпы ақпараттың да өзінің өлшем бірлігі қажет болып табылады. Яғни олай болса, бұл жерде жазамыз. Кез келген шаманы мәтін түрінде анықтау үшін бұл шаманың өлшем бірлігін анықтап алу қажет. Яғни ақпараттың өлшем бірлігі сол үшін қажет. Мәтін түрінде алмастыру керек, соны өлшем бірлікті білген жағдайда біз онымен жұмыс жасаймыз. Сол үшін бізде ақпараттың өлшем бірлігі деген ұғым біліп болу керек. Бит дегеніміз не дейді? Екінші сұрақ өте оңай. Бұл бит дегеніміз ақпаратты өлшеудің ең кіші өлшем бірлігі. Яғни өзіміз сабақта өткендей бірден жаза саламыз. Ақпараттың ең кіші өлшем бірлігі. Соны біз бит деп айтамыз. Өлшем бірлігі. Яғни ақпараттың ең кіші өлшем бірлігі бит деп аталады. Так, ақпараттың мына жерде келесі әріптер шатасып кеткен. Так, келесі сұраққа өтейік. Байт, килобайт, мегабайт және гигабайт дегеніміз не дейді? Бұлардың барлығы ақпараттың өлшем бірліктері. Сондықтан жазасыздар, ақпараттың өлшем бірліктері. Сұрақтар өте оңай. Бірден тіпті өздеріңіз тауып жатырсыздар деп ойлаймын. Так, төртінші сұраққа өтейік. Өлшем бірліктер өзара қандай байланысты дейді? Өлшем бірліктер барлығы белгілі бір өлшеммен өлшенеді және кіші және үлкен өлшем бірліктер болып табылады. Кіші және үлкен өлшем бірліктер. Барлығы өлшем бірлікке жатады. Так, берілген ақпараттың өлшем бірліктерін өз суреті бойынша орналастырыңдар. Терабайт, килобайт, байт, мегабайт, гигабайт. Бізде ең кіші өлшем бірлігіміз бит болса, келесі өлшем бірлігіміз ол байт болып табылады. Және одан кейінгі өлшем бірлік ол килобайт деп аталады. Және кбайт деп жазылады. Одан кейінгі мегабайт. Так, ақпараттың өлшем бірліктен өз суретін яғни дұрыс жазып жатырмыз. Өз суреті бойынша жаз деген. Так, және ең үлкені терабайт деп есептеледі. Міне, біз білу және түсіну бөлігі бойынша 5 сұраққа жауап бердік. Барлық жауаптар осы жерде жазылған. Келесі сұраққа өтейік. Бұл қолдану деңгейі. Қолдану деңгейінде өзіңнің досыңның қай айда дүниеге келгендігін анықтау үшін оған қандай сұрақ қоюға болады деп. Қанша сұрақ қоюға болады деп. Так, жалпы бірнеше сұрақ қоюға болады, бірақ бір сұрақ қою арқылы оны шешуге болады. Талдау деңгейінде ақпараттар өлшемін талдай отырып сұрақ белгісінің орнына сандарды қойыңдар. Так, сұрақта, талдау деңгейіндегі 4 сұрақта. 4 нұсқа берілген ғой.
Бұл жерде бір байтта қанша бит бар екенін көрсету керек. Яғни 2-нің 3 дәрежесі битте көрініп тұр мына жерде есептеу бойынша. Сондықтан бұл 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз бізде 8-ге тең, сондықтан 1 байт бұл 8 бит. Жалпы бұны қалай есептеу керек екенін жолы. Яғни 1 байтта 8 бит бар. Сабақты өттік жаңа тақырыпта бізде барлығы берілген болатын. Қай өлшем бірлік бізде кіші, содан кейін келесі өлшем бірлік және қаншадан тұрады деген сияқты. Сол есептеулерді қолдану арқылы біз есептей аламыз. Яғни бізде 213 бит берілген болса, соны қанша килобайт екенін анықтауымыз керек. Мен қазір айтқанымдай жеке құжатта көрсететін болам, яғни 1 байтымыз бізде 8 бит болады. Және бізге анықтау керек 213 битті қанша килобайт екені. 0.026625 осындай килобайт бар. Так, мына жерде раскладка клавиатура ауыспай қалыпты, сондықтан қазақ әріптері кетіп қалды. 0.026625 килобайт бар. Яғни 213 бит дегеніміз осыған тең. 1 мегабайтта қанша килобайт бар? Жалпы бұл ең оңай сұрақ деп ойлаймын. 1024 килобайт бар. Оның барлығы екілік санау жүйесімен есептегенде 1024 килобайт бар. Егер де бізде 1 байтта 1 мегабайтта 1024 килобайт болатын болса, 1 килобайтта да 1024 мегабайт бар. Ой, байт бар. Олай болатын болса, бізде 1,048,576 байт бар деген сөз. Яғни 1024-ті көбейтеміз 1024-ке, сонда осы сан шығады бізде. Сонымен қатар келесісі қанша мегабит бар дейді, оны 8-ге көбейтеміз, өйткені 1 байтта бізде 8 бит бар. Олай болса 8,388,608 шығады. Бит бар екендігі белгілі. Так, килобайт дейді. Байт дейді, және 12288 бит. 12288 битті алмастыру үшін 8-ге бөлеміз, сол кезде 1536 байт шығады. Және килобайтқа аударатын болсақ, 1,5 килобайт болады. Бұл жерде 1536-ны біз 1024-ке бөлеміз, сонда 1,5-ті аламыз. Жалпы шығару жолы түсінікті деп ойлаймын. Әрі қарай жинақтау деңгейіне өтетін болсақ, сұрақтың орнына сәйкес сандарды жазыңдар дейді. 1 мегабайтта қанша килобайт бар? Олай болса, жаңа ғана айттым, 1024-ке килобайт бар. Енді қанша байтты табу керек болатын болса, тағы да қайталап айтамын. 1 мегабайтта 1024 килобайт, ал 1 килобайтта 1024 байт бар. Яғни осы шыққан соманы біз көбейтеміз 1024-ке. Сонда 1,048,576, яғни 1,048,576-ға тең. 1 гигабайтта тоже солай. Мына жерде 1 гигабайтта қанша мегабайт бар? 1024. Енді 1024 килобайт болу үшін осыны көбейтеміз 1024-ке. Мына сома шығады ғой бұл жерде. Так. Келесі де 2 терабайт дейді. 2 терабайтымыз 1 гигабайт, 1 терабайтымыз 1024 гигабайтқа тең. Сондықтан 2 терабайтымыз 2048 гигабайтқа тең. Және 2048-ді көбейтеміз, так, неше мегабайтқа тең? Бұл жерде, так, 2048-ді 1024-ке көбейтуіміз керек. Так, бұл жерде 2,097,152 мегабайтқа тең болады. Так, гигабайтты және килобайтты тауып алдық, 1536 мегабайт болса дейді. Мына жерде түсінікті 1,5 болады, бәрінде бірдей, өйткені мына бізге ұқсас тапсырма болған жоғарыда, иә. Және так, килобайттың орнына есептейміз, бұл жерде 1536 және 1024-ке көбейтетін болсақ, 1,572,864-ке тең болады килобайт. Міне, бұл бізде сұрақтың орнына сәйкес сандарды жазыңдар деген жинақтау деңгейінің тапсырмалары. Бағалау деңгейіне өтетін болсақ, ең үлкен өлшем бірлік туралы хабарлама дайындаңдар дейді.
Жалпы интернетті ашасыздар, Google-да қандай ақпарат бар, соны жинақтайсыздар. Содан кейін ең үлкен өлшем бірлік туралы ақпарат жинауға болады. Жалпы біздің жағдайымызда ең үлкен өлшем бірлігіміз терабайт. Сондықтан терабайт туралы мен кішкене үзінді ақпарат жинап қойдым. Терабайтқа қанша ақпарат сияды? Бір терабайттың ішінде егер де фото жинасақ, немесе сурет болса, немесе аудио болса, немесе құжат болса, қанша болады деген қысқаша мәліметтерді жинап қойдым. Сондықтан бұл мәліметті өздеріңіз осыдан қарап жасаңыздар болады, немесе интернетте ақпаратты қарап өздеріңіз түйіндеп жасаңыздар болады. Жалпы ең үлкен бірлік терабайт, ол 1024 гигабайтқа дейін. Жалпы деректерді сақтау жүйесіне келген кезде терабайттың өлшемдері белгілі. 1 терабайтта 1000 гигабайт деп айтамыз, немесе 1000 мегабайт деп айтамыз. Не себепті? Өйткені бұл ондық санау жүйесінде, ал екілік санау жүйесінде 1024 гигабайтқа дейін. Және күнделікті қолданылатын телефондар арқылы немесе ноутбук арқылы есептейтін болса, 64 памети бар, яғни 64 гигабайт жадысы бар телефоныңыз болса, соның 16 штугы 1 терабайтты білдіреді. Жалпы 1 терабайтқа қанша деректер сияды деген сұраққа тоқталатын болсақ, фото сурет немесе жаңа айтып өткендей енді құжат түрінде деген сияқты. Яғни 12 мегапиксельді камерамен түсірілген суреттің 250 мың данасы сияды екен 1 терабайтқа. 250 фильм сияды толыққанды және 500 сағатқа жете бейне сияды. Немесе жаңағы офис файлдары, немесе PDF файлдар дейміз, құжаттар дейміз, сол құжаттардың 6,5 миллион беті сияды екен. Яғни физикалық 1300 шкафқа сәйкес келеді дейді. Міне осындай бір ақпарат жинақтап қойдым. Осы ақпаратты өздеріңіз үшін қолдансаңыздар болады. Және біздің келесі сұрағымыз ақпараттың өлшем бірлігі өсу ретінше бағалаңдар дейді. Жалпы бізде ақпарат өзі ең кіші өлшем ақпараты бит деп айтып, жалпы есептеуде қолданатынымыз ол байт. Сондықтан біздің жағдайымызда байт ақпараты ең кіші бірлігі болып табылады. Және ары қарай кете береді. Килобайтымыз бар, мегабайтымыз бар, гигабайт және терабайт бар. Түсінікті, иә? Сол бізде тапсырма ақпараттың өлшем бірлігін өсу ретінше бағалаңдар дейді. Міне сол бойынша жазып шықтым. Бұл ақпараттарды өздеріңіз осыдан көшіріп алсаңыздар болады, немесе Google-дан зерттеп, сол арқылы өздеріңіз кейін жазып алсаңыздар болады. Бүгінге үй тапсырмасы осымен аяқтаймыз. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге тастап кетіңіздер. Видео ұнаса лайк басамыз, және каналға тіркелуді ұмытпаймыз.